Ей, топас, не істеп жатсың? Тұр. Тұр. Жынды, ишак бас. Ми жоқ, топас. Нан кәні? Ишак? Кетсе, нан жоқ қой магазинде. Е, соны айтып кетпейсің ба, біз обедте жұмсадық қой сен, кеш болды ғой. Ужин ішейін деп жатырық қой. Ана Андрейдің баласы неғып итеріп жүргенсің мына жерден? Өзі ғой артыма бүйтіп тақалып тұрып алған, үстінен сап-сары орыстың иісі шығып тұр үстінен. Топас десейші, ми жоқ. Ұятсыз. Ана орыс қыздардың көтінен ұрып жүрсің ба не двордағы? Е, оған қайдан өліп қоймын? Ишак, ана Вика айтып жатыр, бір үйден бір бала ұрсаңдар жетеді ғой деп, ініңе не жоқ деп. Е, бір үйден бір... Сонда сен де... Ей, өшір ініңді, ишак басын. Ана үстің жуынба, күн сасып жүре берме. Құр қайтып бар үйге. Мама ұрсып жатыр, кет бар. Сен қаға барасың ал. А, балдармен кездесіп келемін мен қазір. Вика! Четкий менің братым, әр сөзімді ұғатын, любой жерде до конца. Шұқыланып қалған роднойың. Медет. Жанда не істеп жатсың? Қай жерінен тап? Сен ноутбук шашып тастағансың ба не? Короче, брат, сен бүйтсей, сен домалаққа қадаса, ема? Адамға емес ше, мына ішіне қарай көзде, ема? Родной, мынау кімдікі? Ой, әжемдікі ғой, тиіспей ақ қойшы. Дерзкий екен. Медет сен! Родной, ау. Телефоныңды бере тұршы. Не істейсің ол? Шұқылап отырайын деген ғой. А, давай, давай. Рахмет. Аха. Сенде де андай бар ма, бүйтіп суды тартып алатын? Не істейсің ол? Телефон түсіп кетіп еді ғой. Асқар, Сураж барлығы келе жатады ғой, сосын келеді. Ей, шұқыламашы жыртасың. Короче, таппай қойып. Бля, брат, тиіспеші дедім ғой саған. Алло, ау, Айбек. Есің дұрыс па, Айбек? Жүрмейміз деген несі? Жүрмісің ба, Айбек? Айбек, өліп таяқ жеп жатқан жерден талай баланың астынан алып қалдым ба мен сені? Темекім таусылып жатыр деген кезде братандардан ұялмай барып стрелять етіп берген мен емес па саған, Айбек? Кетші нах. Блядь, істемеймін деген Айбек, өзіңнен көр. To the B, it's M, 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 M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang. Құрметті жігіттер, осындай жағдайлардан кейін тиктокер қыздар көбейіп бара жатыр. Қыздарымызға адал болайық. Боксқа 2 күн қатысқан роднойың. Брат, бір сникерс бере саласың ба өзі? Кеш маған бәрін жабыңдаршы, мен бірақ қолмен бокстасам, жай-жай ұрамын. Ой, кел, кел. Бір французбен паразы шығып жатыр ғой бокста. Бәрі нәрселер айтып жатыр, мә боқтап жатыр екен деп ойлап, тебемін ғой молодцы. Кано! А, ренжіме, брат. Бізде бокста Кано дейтін бала бар тұғын. Тур жүріс ұқсайды, қазық ұқсап жүреді ғой бүйтіп ше. Е, родной, таныс қой, боксер брат қой, Медет. Родной, мұздай су әкеліп қойдым, су ішіп алсай. Жоқ, родной, тренер ішпеңдер деген, дыхалканы өшіріп тастайды ғой, білесің бе? Сосын сендер паразиттерден алынып қаласыңдар, е? Ей, жоқ, астыға кіріп атады ғой, бір апперкот қой, короче. Жылдамсың ғой. Родной, кез келген жеріне ұрыш, қорғанып қалуым кәдімгі. Ұра берші, кел, смело. Жай-жай, жай-жай, оны біле, жай-жай ұра бер. Жоқ, родной, родной, иық, иық, иықпен ойнап екеуміз, иықпен. Родной, салмақ келмейді, просто екеумізде ше. Сенің советский досың. Детство, детство, ты куда бежишь? Людмила, Людмила, ты куда спешишь? Дегенсің ғой. Родной, темекі бар ма? Бар ғой. Қандай-қандай темекі шегесің, Прима ғой. Қандай телефон? Siemens деген телефон ғой. Осы телефонда ең алғаш Юрий Шатунов өзінің концертіне алып шыққан. Не жазып жатсың? Помнишь, ана бір Настя деген қыз бар деген ғой, СПТУ-ды бірге бітірдік кезінде. Соған хат жазып жатырмын ғой. Телефонмен жазбайсың ба? Жоқ, 8 жылдан бері өйстіп хатпен сөйлесеміз ғой екеуміз. Оликстан новый москвич көргенсің ғой, жап жасыл, кәдімгі басым кетіп қалады ана қанша. Артқа қойшы, артқа қойшы. Осы музыкамен дискотекада, кәдімгі спорт залда қыздармен. Мына иісін көрші. Нешеу бағасы не? Кензо деген одеколон ғой. Сендер білмейтін шығарсыңдар бірақ. Белые розы, белые розы деп кезінде дискотекада роза дейтін қыздардың бәрін сындырып кететін едім ғой, тікеніне қарамай. Қолың қайда? Ош, қайқа түсіп қалды бұл? Брат, ол сенің қолың емес па? Қаяқтан тауып алдың? Бар, бәрі кіре берші. Менікі ғой, кәдімгі фотки көрсетіп. Менікі ғой, менікі. Ана бәрі кіре берші түсіп қалды. Абайлап жүрсің ба? Все, все, От души тілек айтатын роднойлар. Коллективте әйтеуір жұмсап, неғысына көңіліңді қалдырмайды ғой жаңағыдай. Барып келе салайын деп, рахмет әйтеуір сыйлаймын енді. Қатты танымасам да әйтеуір ең жаман деген дастарханымыз осы болсын родной. Бұдан жаман болса отпай ақ қояды. Не мынау? Бұл мал білмейді да мен кім екенімді. Келсе тыңдамай, маспыз, хули жаспыз дейсің ғой. Туған күнің құтты болсын, ата, от души ғой. Бір өлең шығып тұр саған. 92-ші жылғы. Тек айтсай, брат. Қайша, оны білесің. Кішкентайымыздан екеуміз бірге өстік. Нормально, нормально, брат, нормально, до конца айтсайшы, нормально. Кеш біле. Мінгенің форт болсын, дұшпаның жоқ болсын, бар болса да черт болсын, родной. Ден сау болсын, қалғанын сатып аламыз, болмаса тартып аламыз ғой кәдімгі. Тілек, тілек, тілек. Айтылып жатқан тілектердің бәріне қосыламыз, от души. Қаладан келген балдар костюм шалбар киіп алып қатайып отыр ғой жаңадан бері. В смысле қатайып отыр? Қатайып отырсыңдар ғой мына жерде. Қалайсыңдар? Сенің саудагер роднойың. Ассалаумағалейкум. Ойбай, родной, қайда жүрсің? Танисыз ба мені? Бір қазақтың баласымыз ғой, танымар, танымай. Не іздедің, досым? Абрикосым, абрикос жейсің ба, родной? Теңіз капустасынан сыр, родной, өзіміздің қазақтың қара домалақ русалкилер өсіріп жатыр ғой судың астында, родной. Ирина қыз, Ирина, қызың имбир жемей ма, родной? Аса үйде шаймен ұрасыңдар ғой, родной. Дәмін көрші сен бірінші. Қышқыл ғой мынау. Тамыр, олар оригиналдар сондай қышқыл болады ғой, сен қытай жеп тілің бәрі қытай болып кеткен ғой. Брат, жүзім бар ма? Ойбай, родной, қызыл жүзімнен вино, ақ жүзімнен кино көріп жатасың ғой, родной үйіңде. Әйелім 2 қабат ет, не алуға болады? Ойбай, родной, 40 қабаттаса әйелің 40 рет туады ғой, родной. Жесең анар, түнде көзің фонар ғой, родной, дальниймен ұрасың ғой, родной. Родной, картошканы езіп сок істеп берейін ба, родной, не ішкенін білмей қаласың ғой, родной. Қалай болады екен? Тамыр бутылкада болады ғой мынандай. Жүзімді майка пакетке салып жейші маған. Смело ғой, родной, не только майка, ішіндегі майканы шешіп салып беремін ғой, саған. Четкий менің братым, әр сөзімді ұға. Жағымсыз подругаң. Аңғарасы? Мен ба тепкен? Иә. Блин, ішіп алсам қуып кетемін ше. Айка, қолтыққа жатыңды ала тұрам. Тісім ағарып тұр ма? Иә. Терімен жуасың ғой. И асқазан шайдыртса е. Сол шайдырту керек, бір таныстарың бар ма? Не болды? 2 бет шықты басымнан. Е, Айбек, что там бүгін бильярд жалғастырып тастаймыз ғой кешегі? Давай. Прикинь, кеше балдармен картаға на раздевание ойнаймыз ғой. Полный ұтылып қалып шешінемін де балдардың желаниясын қашып жібергенсің ғой. Гауһардың үйіне қонаққа барғанбыз ғой. Аяғым сасып тұр ғой жаңағы ше. Туалетке кіремін да, носкиімді шешіп унитаздан ағызып жіберемін да, сол жерде Гауһардың батясының носкиін киіп алғансың ғой. Үй, мынау менің носкиім емес па? Кетіңізші дегенсің. Сенің құрбың негізі қуат, басым бос па деп менен сұра. Киноны беріліп айтатын роднойың. Халық деген кино көремін ғой, короче. Анау ашуланады да, бұрқ-бұрқ киімдерінің бәрі жыртылып кетеді ғой. И түрсе ғана жыртылмайды ғой, прикинь. Не түрсе екен деймін да, динозавр келеді ғой. Ебать. Артынан Годзиллалар келе жатқан. Снайпермен бүйтіп қызды дәлдеп жатады да, қыз, короче, балконда бүйтіп шешініп жатады. Киноның аяқ жағында ше, жақсы көріп қалады ғой соны. И барменге келеді де, қарап деп түпіреді ғой, прикинь. Любовь без конца деген кинода ше, короче, жігіт осындай шармен келіп тұрады ғой, қызды біреумен сүйісіп тұрады ғой. Ема, ана жерін көрсең жылайсың ше. Родной, сен ана ужастикті көріп пе ең? Қандай ужастик? Родной, қаяқтасың? Брат. Дейді да ше, родной. Ана мойнын ұстап алады ғой. Дейді да, ананың түрі. Деп жоқ. Фантазер.